Мерабаңыз әзіз сердшілерім, Қырымдан әркезге бұйықтен бұйық сәлем бар. Менім артымдан оған белгіна байлаған осаңыз, демек кей бүгінкі сияқытымыз қайда кешіжегіні аңлағандырсыңыз. Улу тарихқа сайып оған әскі Қырым шеріне қош келдіңіз. Әскі Қырым шері ақында да қадеми заманвардан күнімізге қадар бүлгілер сақланып қалды. Бұ заманварда солғат адыйлы белі оған алтын орду заманында кырым yuртiның меркези болган солхат шеры инкишаф етіп, бuyюк ихтисади меркезге чеверілген. 1253-сенесі бату ханның әмірі иле солғатта буюк сарай көтерілген. ондан соң солғат ады иле бера қырым ады колданылган кырым соокат акынында кишан шүрет асылы кыпчаклардан алган мамлюк султанга ал мелик бейбарска ятып барды ве о өз тарыхый ватанында өз адыны эбеделиштирмек үчүн ве ерли халкыны мусулманлыкка дондурмек үчүн мында жами курдура чешит кыйметли маддилерден ясалган жаминин диварлары бул убакытка кадар бойле гүзөлдүкнү көрмөгөн ве сууга өсүмдүктөргө инанган инсандарды терең айретте қалдырған. Бүгін иншааттан пек чоқ шей сақланы тек темел ве яры екалған диварлардың ашағы қысмы. Еғынтыларының ярамай сақланғанына бақмадан, олар ескі қырымның беллі ерлерден бүрідір. Бұ иқық бина чоқ алларда Бейбарс жамесі адынен дергі мақалелерінде ве туристик қыла аңыла. Жами ақында бұтын икайлерде Мұсырның үкімдары Султан Бейбарс аққында икайы эссас ерні ала. Eski Kırım şehrine gelip de bu yerini ziyaret etmeseniz, demek ki seyahatınız boşuna kettı. Kırım'nın ve belki de Avrupa'nın en eski camilerinden birisi Uzbek Khan camisi. Bölünmekte ki, Altın Ordu Devleti'nde İslam dini Uzbek çıkmasının, yani 1313 senesi resmi olarak kabul olundu. Tamam gelecek sene, 1314-те бұ жәми Мухаммед Озбек ханның шірефіне құрылды. Кіріш қапысының топесінде сақланып қалған китабеде жәмінің иншаат олынған елі өз кімнің адына құрулғаны тарифетілген. Дамы кераметтен төшелген жәмінің янында 15 метрелік минаресі бар. Бина ічіндекі 8 көшелі сүтіндері өз қадеми сыфатыны деніштірмеді. Бинаның қыбылаға доғру баққан диварында ойма нағышыларынен безетілген михрабы ерлеше. Өзбек хан жемесінден де ғайры, бұй ерде башқа мерақу бина қауымтылары да ерлешмекте. Инжибек қатун медресесі. 1332-ні сенесі, шерлі қадын Инжи бек қатун жаминың қатында медресе құрдырған. Шымды де оның қауымтыларыны көре білеміз. 14-15-ні асырларда бұ медресе мүйім дин ве тасил меркезлерінден бөрі еді. Аман-аман 40 елден соң, медресе одаларының бірісінде зенгін қадынның дүрбесі япылды. Тарихчыларының түшінжесіне көре, 1423 сенесі кечкен зелзебе себебінден медресе ве жами биналары бұйық зарар корды. Екін оларақ демеге мүмкін ки, Ескі қырымның өзбек қан жәмесі ве инжібек қатун медресесінің қауымтылары алтын орды дәвіріне айыт олған ең қожаман мемори едік әрлғы бір. Тесіндіден сон, болдырған осаңыз, ве ач олған осаңыз, Ескі айлы ашқанесіні сізге тепсие етем. Берді ұзымынан бұл ерчікті. Бұ нұқтада сізлерден салыққа жымаға естейім. Ве анамнен сізлерге афиетлер олсын дейіміз. Салықтан қаланыңыз, досталар.